Аяғым, мына жаққа кім банан қойып қойған? Ай, аяғым! Ей, Дана, саған не болды? А, так, мен мектепке келдім. Неужели мынау кім вообще? Фу. Ладно, мектепке кірейікші вообще. Так, бірінші сабақ қандай өзі? Кәне, Мадина? А, вот, құрбым, кел, отырсай. Так, достар, мына жақта басқа да адамдар отыр типа. Уф, бүгін макияжымды дұрыс жасай алмай қалдым. Дана, енді қой бер, енді қой берші, қазір бояна саламыз. Если что, менде болу керек косметичка. Вот помадочка, ой, помада бар менде. Жағып аласың ба? Мен жағып алайыншы. Фуй, мынау кім вообще? Киімі, Мадина айтады, фуй, киімі ескі сияқты, иә, Дана? Иә, конечно, Мадина кедейдің қызы шығар. Мына жақта типа, достар, Әли деген бір бала отырады. Айтады Данаған типа: Оларға ренжіме, олар айта береді. Жарайды, ештеңе етпейді, мен ренжіген жоқпын. Балалар, қоңырау болды, сыртқа шығып келіңдер. Уа, ура, қоңырау болды! Так, мен заттарымды алып алайын. Мына жақта бізде енді ақшалар, ақшамен тұратын нәрселер тұрады ғой, не дегенімен. Так, Мадина кәні өзі? Жүрсейші, Мадина. Ой, қазір, міне, мен қазір боянып алайыншы. Жүрсеңдерші енді. Ой, жүрсей. Міне, міне, келе жатырмын. Мына қыз біздің қасымызға тұрып алыпты ғой. Фуй, сен де. Мадина айтады: «Ей, қыз, Дана, мынаны қарасай, телефоны да жоқ қой мынаның». Досым Мадина, иә, сенде телефон да жоқ шығар? Менде негізі телефоным бар. А бізде айфон 17 телефон бар. Ал менде Редми, өкінішке орай. Эх, бейшара екенсің ғой, иә? Типа айтады: «Эх, менің көңіліме қатты тиіп кетті ғой. Менің ата анам әрең дегенде осы телефонды жинап алып берген еді». Эх, типа Али деген бала келеді да: «Ей, бұған тиіспесеңдерші, и так сыныпқа келе сала тиістіңдер». Ей, тоқташы, тоқташы, ренжіме, олар просто мақтанып айта береді. Ой, ештеңе етпейді, просто көңіліме қатты тиіп кетті. Жарайды. Ей, саған не болды? Просто шаршап кеттім. Жарайды, онда жүр, тамақ ішіп алайық. Ойбой, мына Лидия мынаған жақтасып қалыпты ғой. Кеттік, жүр, Мадина, жүрсей. Ойбой, асханаға барайықшы, жүр. Мына қыз артымыздан жүре берді ғой тегі. Так, пицца алайын. Өте дәмді екен. Так, болды, кеттік, Мадина. Ой, иә, иә, қазір айта бердің ғой сен де. И так өзім бояна алмай, не істерімді білмей отырсам. Так, ойбай, уф, ана қыз да бір, иә, кедей ғой, бізге еще жабысып жүр ғой. Ай, аяғым! Мына жаққа кім банан қойып қойған? Ай, аяғым! Ей, Дана, саған не болды? Ай, Мадина, мен аяғым қатты ауырып жатыр, тұра алмай жатырмын. Ту, мен сені қалай көтеремін енді, Дана? Туй, не істесем болады? Туй, не істеймін енді? Ту. Ей, мынаған не болды? Әли екеуі келеді да, типа: «Мен сендерге көмектесейін, иә?» Иә, иә, көмек керек болып тұр. Ай, уф, аяғым ауырып кетті ғой. Айтпақшы, Әли екеулері неғып маған көмектестіңдер? Не дегенмен біз дос емеспіз ғой. Мен саған ренжітіп жүр едім ғой. Жоқ, енді просто көмектескіміз келді. Әли айтады да: Енді біз доспыз ғой, не дегенмен. Дейді. Короче, ойланып қалады мына екеуі. Так, мектепке келдім, аяғым әлі ауырып жатыр ше. О, сәлем барлығына! Сәлеметсіз, апай, кірсем бола ма? Иә, кірінде, кіре бер. Айтпақшы, апай, мен бірдеңке айтсам бола ма қыздарға? Иә, айта бер. Аяна, мені кешірші, мен саған тиістім, сен мазақ еттің, мені кешірші. Жарайды, кешіремін ғой. Мадина да айтады да. Аяна, мені де кешірші, мен де сені мазақтап қойдым. Әрине, кешіремін. Әли айтады да, бала, короче, Әли деген. Онда төртеуміз бірге дос болайық. Иә, өте жақсы болатын еді. Ура! Енді төртеуміз бірге доспыз. Ура! Ал, достар, сериал аяқталды. Скоро 1000 подписчикке жеткізіп тастасаңыздар, мен осындай видеоларды көп шығарамын. Осы бай қыздың өмірі, тағы басқа да көп видеоларды түсіретін боламын. Достар, лайк басып, подписканы басуды ұмытпаңыздар. Всем пока!